Ендеше кешімізді ұлтымыздың киелі санаған аспабы домбырамен бастап бойымызға күш таратайық. Наурыз айы шығыс күн есебі бойынша жылдың алғашқы айы. Бұл айда жылдың алғашқы айы есебінде күн мен түн теңеледі. Сол себептен наурыз жыл басы болып саналады. Мақтанып айтамын ағайға, қазақ болғаным үшін. Қала Ал ендігі кезекте жалпы мерекеміздің мән мағынасын пайымдайтын қыз бен жігіттің диалогына зер салсаңыздар. Ерат, бүгін қандай күн екенін білесің бе? Я білемін, бүгін көктемнің жаңа жылдың наурыздың мейрамы. Бірақ шынымды айтсам, бұл мерекенің терең мәнін әлі толық түсіне бермеймін. Рас па? Наурыз бұл тек көктемнің келуі ғана емес, ол бірлік пен татулықты, кешірім мен мейірімділіктің белгісі. Ежелден ата-бабаларымыз бұл күнді жаңа өмірдің бастауы деп санаған. Әрине білемін, жыл сайын көрісіп, наурыз көшешеміз, түрлі ұлттық ойындар ойналады. Адамдар бір-біріне қуаныш пен шаттық сыйлау арқылы өкпе реніштерін ұмытады. Бірақ шынымды айтсам, бұл дәстүрдің толық мағынасын түсіне бермеймін. Мысалы, наурыз көже жеті түрлі тағаммен жасалады. Ол жыл бойы молшылық болсын деген тілек. Ал көрісу күні бұл адамдардың бір-біріне деген ренішін ұмытып, ақ тілек айтуының белгісі. Қызық екен, шынында бұл тек дастархан жайып қыдыратын мереке ғана емес, үлкен философиясы бар дәстүр екен ғой. Жарайсың, жүр онда үлкендерге барып сәлем беріп мерекені шын мәнінде сезінейік. Дәстүрімізге айналған ұлыстың ұлы күні наурыз құтты болсын, ендеше той құтты болсын, ұлыс оң болсын, ақ мол болсын. Ұлы мереке сіздерге тек жақсылық келсін. Ата, әже. Ассалаумағалейкум, ата. Уағалейкум ассалам, балам. Жастарың құтты болсын. Кел, балам, жайғас, төрлет, астан ауысты. Рахмет, ата, құрметіңізге. Я, балам, айт отыр, не хабар алып келдің? Ата, әже, біздің үйдегілер сіздерді амал мерекесіне орай наурыз көжеге шақырып жатыр еді. Соған қонақ болып келіңіздер. Ата, наурыз мерекесі кезінде наурыз көже жасау міндетті ме? Маған наурыз көже ішкен ұнамайды. Әй, қарағым, наурыз көже туралы олай айтпа. Наурыз көже деген қазағымыздың жалғыз ас сусынның бірі. Қызым, ұлттық тағамды жаман деп айтуға болмайды. Наурыз мерекесінде әр отбасы наурыз көже дайындауға міндетті деп саналады. Әй, шырағым, наурыз көже дегеніміз тек қана көже емес. Ол дегеніміз қазақтың жыл сайынғы келетін молшылығы, еңбегі, жемісін көрсететін жалғыз ас сусынның біреуі болып саналатын қасиетті сулардың бірі. Наурыз көже дегеніміз қазақ тарихындағы ең асыл тағамның бірі болып есептеледі. Әже, соны наурыз көже қалай жасалады? Оған қандай тағамдар қосылады? Қызым, наурыз көжеде кем дегенде 7 тағамнан болуы керек. Оның ішіне жүгері, бидай, тары, сүт, су, тұз секілді тағамдар кіреді. Және де наурыз көженің өзінің бір шығу тарихы бар. Ерте заманда адайлар көп ұрысқан болатын. Олар үлкен кісілерді жинап кеңес құрған болатын. Кеңесте үлкен кісілер былай деген: бәріміз бір үлкен қазанға бір тамақ пісірсек, ұрысу аз болып, біз бәріміз тату-тәтті боламыз деген. Содан олар сүрленген еттерін шығарып, оны сүтке пісіріп, ағайын туысты жинап, солай олар бір даудың мәселесін шешкен болатын. Ата, әжем, мен наурыз көженің шығу тарихын, оның маңызын түсіндім. Сіздерге көп рахмет. Әже, ендеше бірге наурыз көже жасайық. Мен сізге көмектесемін. Ата, әже, рұқсат болса онда мен тұрайын. Ауыл аймақтың барлығына кіріп шығуым керек еді. Ал ендеше, балам, жолыңнан қалма. Ендеше осы астан тұрайық бәрімізде. Бата берейін, қолдарыңыз жайыңдар. Батам батпасын, батам жерде жатпасын, Қыдыр ата қолдасын, еш жамандық болмасын. Келер жыл бәрімізге молшылық пен табыс әкелсін, асымызға береке берсін. Әумин. Қош сау болыңыздар. Наурыз құтты болсын.